Мына ауылдан бір жаныма тиіп кетті. 1 сағат болды ғой, Годзилланы күтіп тұрамын ғой. Е-мое, қайда ол Годзилла? Жаныма тиді ғой мына Годзилла. Ол мына жақта емес па? Жоқ. Годзилла дәу ғой, бойы деген, е-мое. Годзилла vs Кинг Конг. Мен үй таңдамай, мына үйді ала салам. Ішінде не бар екен? Ой, ботский заттар ғой, маған керек емес бұндайлар. Ой, тын алайыншы ше. Годзилла, достар, қараңыздар, Годзилла, ё-моё! Годзилла, қаш давай, қаш. Ой, мен выживание емес екенмін ғой. Творческий демін. Кел, Годзилла, кел. Ё-моё, мен қатып жатыр. Берген, мә саған, мә. Мынау өлтірем деген ше, 1000 сағат болатын болды. Ё-моё, өлетін түр жоқ қыңнан, ё-моё, қалай өлтіремін? Ой, біз деген читерміз ғой, достар, білесіздер ма? Мен деген читермін. Аузына от жалындап жатыр. Мен деген читермін, мынау емес. Годзиллаларды бір жазумен ақ өлтіремін ғой, достар, қараңыздар. Бүйтіп қараңыздар, бүйтем. Қараңыздар. Үйреніңіздерді жиреніңіздер. Міне қараңыздар. Опа, осылай мә саған. Ё-май, мен шетелдерді де өлтіріп тастаппын. Жарайды, бәрібір ғой. Зато ауылда қорған шетелдер қайттан толып жүреді енді. Бәрібір ғой. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Дарк. Бүгін деген біздер Годзилла модына обзор жасайтын боламыз. Енді Годзилланың моды Крипердің жұмыртқасында тұрады. Солай енді Крипердің жұмыртқасында тұрады, бірақ түрі өзгеріп тұр. Ана жерде қараңыздар, садақтың қасында тұр. Міне, достар, ал біз деген бұны создать етіп көреміз. Осы мод описанияда немесе бекітілген комментарияда жазылып тұрады. Енді осы модты создать етейік. Опа, ана шошқа, тоқта, өлме. Ой, бәрі қарам ғой, жемендер, тастандар, бәрі. О, май шет, Годзилланы көрдіңіздер ме? Годзилланы таныстырып жіберейін, достар. Ол аузынан оттар шығарып және жарылыстар жасай алады. Және де ол ақыра алады. Бірақ мен дауысын жазуды ұмытып кетіппін. Қазір озвучка қылып жасап отырмын. Енді озвучканы түсінсеңіздер, өздеріңіз біліңіздер, түсінгендеріңіз өздеріңізге енді. Мен деген қазір бұны өлтіріп жіберейін. Әтпесе бұны қолыма кір жұғады. Достар, осыны Годзилланы айдаһарға төбелестіріп көреміз бе? Ал онда қазір төбелестіріп көрейік. Сіздер комментарияға жазып отырыңыздар, осы кезде Годзилла жеңе ме, әлде айдаһар жеңе ме? Ал біз айдаһардың милеріне кірдік. Міне қарап отырыңыздар. Ал қазір біздің Крипер Годзилланы шығаратын боламыз. Бастайық Годзилла. О май шет, қатыр жіберді ғой. Сіздермен бірге болған мен Дарк. Амандықта жүздескенше тек қана лайк басып каналға жазылып отырыңыздар. Және де комментарияға 1020 комментарий жаза беріңіздер, өздеріңіз біліңіздер. Ал амандықта жүздескенше айдаһар жинамайтын сияқты, Годзилла онымен дос сияқты. Білмеймін, әйтеуір сау болыңыздар.